Сәлеметсіздер ме достар? Бүгін сіздермен оңай және дәрумендерге бай салат жасаймыз. Ол үшін біз капустаны майдалап турап, болмаса өткіштен өткізіп аламыз. Піспеген қызылшаны да өткіштен өткізіп аламыз. Басқа үлкенірек ыдысқа салып алдым, сосын тұз және қант қосып, жақсылап суы шыққанша езіп аламыз. Көкөністермен қиярды турап салдым. Қиярыңыз болмаса салмауыңызға да болады. Сосын зайтун майын қойып, салатымызды жақсылап араластырамыз. Зайтун майы болмаса, салат майын қосуыңызға да болады. Қалауыңызға қарай салатқа сарымсақ, пияз қосуыңызға да болады. Қол жетімді заттармен пайдалы салатымыз да дайын болды. Дайындап көріңіздер.